Dördüncüsü, jüreği meşitke baylanan adam. Kolu bos sasa, meşitke barası kep duradı. Bağırlar, bu adetke aylandırı jaksın derse. Meşit, bu adamgeşlikke tərbiyeliydin orın oşu yer. Osa meşitte namaz okuğandan keyin, sırtka şıkkandan da bizler жаңағы намаз оқып алып, сыртқа шығып, біреумен төбелесуге болмайды. Біреумен араздасуға болмайды. Сіздің оқыған намазыңыз сізді тосып қалу керек. Тоқтатып қалу керек жаманшылықтан әрине. Демек, жүрегі мешітке байланған адам әрдайым рухани толық азық алып жүрген адам ол. Рухани азық алып жүрген адам осы қоршаған ортада өзін шариаттың шеңберінде ұстап жүреді. Біреу ақысын жемейді, біреу ақысын беріп қоймайды. Her daim Allah beni korup dur. Ben canada meşitte barıp geldim. Meşitte okuğanım kayda getirdi onda. Ben kılımsıza barmağımı kerek koy deyip, her daim özün bakılıp jüretin adam kaynaladı. Jüregi meşitte baylandı degen degen maksatı ol. Azanın keşke işini oturup alıp, jumıs istemesten, jumıstan şıkıp edip, oturu degen maksat yok bu jüde. Belkim şariğat dinimiz onday meseleden kaytaradı. Ol dursa emes, jumıstan şıkıp edip, Azanın keşke için meşitte otura ber degen söz айтылып атқан жоқ бұл жерде. Өткенде бір кісінің айтуынша, бір бауырымыз таптамаша мектепте сабақ беріп жүрген жерінен шығып кетіп, енді құр жұмыссыз жүр дейді. Ол бауырымызды сұрастырса, салафиттік болып кеткен жігіт екен. Ар жағындағы салафит достары оған айтқан, мектепте жұмыс істеу харам. Ол жерде әйел адамдар бар. Қалай болса солай жүреді. Ондай адамдармен байланысып жұмыс істеудің өзі харам болады. Сен одан гөр ондай жұмыс істемей-ақ қой деген мағынада сөздер айтқан ол бауырымыз мұғалім болып жүрген жұмысын тастап кетіп қапты. Енді ол кісінің ойы бойынша қарап тұрсақ, ол кісі бір үлкен бір амал істедім деп ойлап тұрған шығар. Жоқ, үлкен амал емес ол. Бауырлар, ондай надандыққа баруға болмайды. Біздің шариғатымыз еңбек жасауға бұйырады. Жұмыс істеу керек, адал еңбек ету керек. Шариғатымыз әрине ол харам жұмыстардан қайтарады. Жұмыстан қолыңыз босағаннан кейін, демек, жүрегіміз мешітке байланып тұру керек екен. Кейде, егер мешітке келу мүмкіншілік болмаса, себептерге байланысты, бірақ ниетіміз де осы жерде болсын дейді. Мысалы, денсаулығыңызға байланысты келе алмай қалдыңыз. Мысалға, бір себептер бар немесе. Егер сол себеп болмағанда мен қазір мешітке барып намазды жамаатпен оқиды дедім ғой негізінде деген ниетіңіз болса, ғұламалар айтады, сіз жамаатпен оқыды деген сауапты аласыз иншалла. Неге? Сіз әдетіңізді мешітке келіп жүрген адам едіңіз. Бірақ осы жолы сондай бір себеп кедергі болып қалды сіздің келе алмай қалуыңызға. Әрдайым ниет осындай болып жүретін болса, ондай адамды ақыретте махшарда аршының көлеңкесінде болады дейді. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.